Сонымен футболшылар бір-біріне құрмет көрсетіп қол алысуды. Ал біз, комментаторлар, екі команданың сапымен таныстырып өтейік. Қайрат алаң иелері қақпада 24-ші нөмірде Сергей Качин. Куантаев пас Лунину. Лунин на правом фланге поднимает голову, вырезает мяч. Не дотягивается сейчас 5 футболистов. Самата Смакова, Михаила Бакаева, вратаря Дмитрия Хомича, а также Заурбека Плиева и Александра Кислицына. И вот их заменили в составе молодые ребята. 1-0. Выходит вперед Астана на 4-й минуте матча. 18-й номер команды Патрик Твумаси забивает, между прочим, свой 10-й гол в этом чемпионате, проводя только 11-ю встречу. Я, мінекей, сен соқпасаң, саған соғады деген үрдіс дәл осы матчта да орын алып отыр. Және Астана командасының ойыншысы Патрик Твумаси мергендігімен танылды. Және бүгінгі матчтағы есепті ашып отыр. Күткен жоқ. Қайрат ойыншылары бұндай жағдайды еш күтпеді. Алғашқы минуттардан дәл осылай болады деп. Сергей Ткачук дер кезінде допты қолына алуға жақын тұрған еді, бірақ кішігірім қателік жасағанында көріп отырсыз. Және алыстан бақталған соққа бұл жолы доп Сергей матчта серлету керек. Міне осы мақсатпен шықты Вайс шәкірттері. Білесіздер, өткен турда Владимир Вайс бір кездесуде, яғни командасына көмектесе алмады. Көмекшілері сол матчта бапкерлігі белгілі болады деп отыр басшылығы. Ал қазір тағы бір мүмкіндік алыстан емес. Попасть в так называемый стыковой матч со второй командой первой лиги. Прямой эфир вы увидите на телеканале Казахстана. Тем временем не попадает Серикжан Мужиков в створ ворот. Хороший был момент. Вновь атака Астаны завершилась острой ситуацией у ворот Сергея Ткачка, но на сей раз не хватило точности Серикжану Мужикову. Много атакует столичная команда, и это уже 5-й удар по воротам Кайрата. Астаналықтар 4 ойыншымен алға ұмтылды, 5 ойыншы қазір айбалына қарай кірді. Пас! Қорғаушылар өз орнында Кайраттың дегенмен де, әлде болса допқа талас жүруде. Астаналықтар кезектірет мүмкіндігі. Ашық тұрған Кетеву Амаға пас. Төрешінің сықырға. Дөрек ойнады тағы да. Ислам Қан сары қағаз алып отыр. Я команда капитанына ескерту қағазы көрсетілді. Ислам Қан мен Каньяс өз ара келіспей қалды. Бұл жерде әдейілеп тәртіп бұзам деген ойы болған жоқ Ислам ханның. Егіз Самат Смақтардың орны ой сұрап тұрған көрініп қалады осын әмештерді. Алыстың соққы бақытталды. Ненеч Эриштің қақпасына бірақ қиыс кетті. Ну вот только на 20-й минуте первый удар по воротам Астаны нанесли кайратовские футболисты. Это бил Лунин. Так что смотрим футбол дальше. Лунин. Очень хороший матч проводит Станислав. О, как жестко сейчас играет Канец. Желтая карточка. Без всяких вопросов Игорь Хисамудинов предъявляет колумбийскому полузащитнику Астаны. Ну, жестко идет игра в центре поля. Несколько минут назад предупрежден был Бауыржан Исламхан. Ну, вот не за такой, конечно, грубый фол, но Бауыржан там тоже. Мне асырды газер, мне баспен бақыттал соққа. Яғни өздерінің ойлаған мақсаты осы болатын. Және Исламхан туры кімді көздеді соған допты ілген болатын басына. Байтана пошел вперед, ушел от трех игроков, сыграл в стеночку, перевод мяча влево. Можно бить под правую ногу, удар. Еще удар, и мяч пролетает мимо ворот. Командасының шабуылы. Соққы және гол. Гол 0-2 Астана командасының ойыншысы Мужиков.
дегенне жетті. Сонымен Серік Жан екінші допты соқты. Командасының сапында өте әдемі соғылған доп. Қазір біз қайталау сәтінде көреміз. Сөйтіп, не енді Қайраттың жағдайы тіпті қиындай түсті. Какой классный гол сейчас забил Серикжан Мужиков. Были у него варианты для продолжения атаки. Вот там справа просил передачу партнер. Но Мужиков заметил, что Ткачук вышел из ворот и аккуратно перебросил мяч через него в дальний угол. Вот посмотрите, Мужиков получает передачу, поднимает голову и бьет, перебрасывая мяч через Ткачука. 2-0 в пользу Астаны. Я Сергей Дем. Алға шық бұған екен, брейк ал, адым. Бірақ бәрі бұған байланысты емес, бұл белгілі. Тіпті соққы бақыталды. Чемпион адамда. Ұлттық құрамаға да шақырылып жүр. Передача на Риеру. Риера должен мяч догнать. Передача прострельная. Удар! Не попадает в ворота Аслан Дарабаев. Катился мяч ему под удар. Но Аслан послал мяч выше ворот. Хорошая получилась комбинация. И у Риера тоже удался пас. Но ударил по воротам Дарабаев. Доптан айырылды. Бұндай қателік жасауға болмайды әрине. Екіге-екі кетті. Соңына дейін жүгіре алмайды. Фокси кетуі оған негізі өте дұрыс пас шығарған болатын әріптесіне. Патрик Твумасиге. Егер де Астана чемпиондыққа қол жеткізіп үлгермегенде, қазір Твумаси соңына дейін жүгіре алмайды. Жібере салды. Барасынады әріптесіне. Куантаевқа және Ненат Эричтің қолында қазір доп. Мейлі чемпиондық атақтан қол үзсе де, биылғы маусымда ең бастысы Қайрат. Куантаев алға қарай пас. Міне, шабуылда қазір, сонымен голма. Жоқ, қақпаның бағанасына тиді. Қап әттеген ай. Әттеген ай деген осындай болады. Риераның өзі білмей қалды. Доп тура қақпаға қарай тоғытылады деп ойласа керек. Күтіп қалды, бірақ қараңыз, бағанаға тиітті. Ал одан кейін Риера кешігіп қалды. Қайта соққы бақтауға. Мүмкін болмай қалды да негіз. Соққы бақталды. Қайталап көрекші барлығын басынан. Ашық тұрған Жерар Гоу. Гоуда күтпет негіз. Риера кеп топты тепкенет. Қақпа бағанасына тиіп, кері серпіліп, өзінің аяғына қайта келген. Бірақ бұл жерде 100%-дық гол болуы тиіс добет. Бұлай болмайды ғой, не істеп жүр бұл жерде? Қабат дегені үшінші доп кірді. Кімнің қателігі? Бұлай ойнауға бола ма? Сергей Ткачук. Фокси соқты голды. Забивает третий мяч Астана. Ошибся Сергей Ткачук на выходе и Фокси Китивуама головой переправил мяч в сетку ворот. Произошло это на 53-й минуте матча. Какие-то там выясняют отношения игроки Астаны. Но вот здесь передача, вынос мяча не получился. Навес и точный удар головой Фокси Китивуама. Джалчиев делал передачу, а футболисты Кайрата посчитали, что там был офсайд. Точнее, понадеялись на то, что Фокси Китивама находился в офсайде. Но нет, гол засчитан. 0-3. И это 16-й гол Фокси Китивамы в этом чемпионате. Он лучший бомбардир и, скорее всего, им останется. Ближайшего... Доп Қайрат ойыншыларында. Тағда Исламхан. Алға пас. Гоуды тапты. Гоу. Гол. Гол соқпаса, голды кім соғады? Есеп 1-3. Гоу қазір допты алаңның дәл орта тұсындағы шемберге қояды. Үміт ақталды. Владимир Вайс шығарды өзіне, сенім артқан футболшыға мүмкіндік берді. Және енді Гоу міне үміт ақтады.
Отыграл Жерар Гоу один мяч. Исламхан сделал выверенную передачу на иварийского нападающего. И тот аккуратным ударом обвел Ненада Эрича на 59-й минуте. Счет становится 1-3. Албулжан Тагвар Сокка. Тагвар Сокка на этот Эрич кивахталган. На этот Эрич болса допты өзінің иелігіне алды. Алды соққыны бақыттаған Исаэль Силва. Айбанына кірмек ниетте. Гоудың аяғына қарай допты тастамақ болған, бірақ Эрич бірінші жетті допқа. Исаэль Абзал Бейсебековтің айласына сырға. Пятеро. Все по правилам, по регламенту. А то вот в предыдущем туре в матче с Актобе 6 легионеров были одновременно на поле в составе Кайрата, поэтому алматинскому клубу было засчитано техническое поражение. Ну и как в последних матчах между Кайратом и Астаной завязалась на поле потасовка, Маркович и кто там, по-моему, Постников. Марковича сейчас Эрич буквально оттаскивает вот от места событий. Желтую карточку получает Маркович. Это, наверное, самое легкое наказание, на которое он мог рассчитывать. Потому что за вот подобное поведение, я думаю, что Маркович вполне мог быть и удален с поля. Что там произошло? Вот пошел стык. Ну, обычное игровое столкновение. И футболист Кайрата, дабы отомстить Китевуаме, ударил его после остановки игры. Ну и Маркович завелся не на шутку, хотя он-то как раз в том эпизоде участвовал. Артур Аямайт. Сонымен немен аяқталады бұл төбелесіміз біздің. Қазір ойыншы алмасады астаналықтардың сапында. Нұрдаулетов кірмекші. Мүмкін Нұрдаулетов тәртіп орнататын шығар. Не дегенмен тәжірибелі капитан болған ұлттық құрамада да деген командалар көп еді. Бірақ барлығы олай болған жоқ. Соған қарамастан бұл матчта тартыс та бар, бәсеке де бар, барлығы бар. Және Жерар Гоу қазір ескертуға қазалды. Бұл Қайрат командасының сапында алған футболшыларын алған екінші ескерту. Әтілеспесем, оған дейін бірінші таймда Исламхан алды. Одан кейін Жерар Гоу жоқ. Бұл екінші емес. Бұған дейін де Жарко Марковичтер алды. Түрі жоқ Астананың. Жолчиев. Бауыржан Жолчиев соққы уақыттайды. Жолчиев керемет. Керемет соққы уақыттады. Ткачук болса сол соққыны қайтарды. Қолын алып топты. Ойынға қосады. Алла. Қайрат командасы болса, қазір тынышталып қалды. Бағанағыға әлсін-әлсін шабуылдарды көріп тұрған жоқ. Біз топқа ергету жөнінен 47-53 Астананың пайдасы. Және соққы. Сидигарянам. Тот делает передачу к штрафной площадке. На Гоу. Гоу принимает мяч на груди. Бьет. Но Эрич на месте. Осы матчта Гоудың небір небәрі үш ғана мүмкіндігі болды. Бірін голға айналдырды, біріміне тура соққы болды. Енді Маркович кетті. Марковичтің голға паса. Жерар Гоу! Орнында Эрич, Ненад Эрич. Сөзсіз биылғы маусымның ең үздік қақпашысы атануға жақын. Бірақ
Қазақстан азаматтығын алуға қарсы емес. Сонымен бұл соңғы шабуылдарының бірі де болуы мүмкін. Тамаша, тамаша соққы. Итак, штрафной Исаэль разбегается, бьет по воротам. Эрич реагирует на этот удар. Великолепно сыграл Эрич. Команда играет на удержание результата. Передают мяч футболисты друг другу в центре поля. Едигарян. Вперед играет на Исламхана. Пожалуй, последняя атака Кайрата в этом матче и в этом чемпионате. По штрафную. Удар по воротам. И снова тащит мяч Эрич. Все-таки добивают кайратовцы мяч в ворота. Это делает Жерар Гоу. И Маркович спешит установить мяч в район центрального круга. Для того, чтобы может успеть еще одну атаку провести. Хотя 4 компенсированные минуты уже истекли. Сонымен Жерар Гоу бүгінгі матчта дубль авторы атанды. Бәлкім бірінші таймнан бері шығарғаны дұрыс болар меді Владимир Вайсқа бұл шәкіртін. Дегенмен де Гоу мінеке Гоудың әйтеуір допқа тисе болды. Голға айналып жатады көп жағдайда мүмкіндіктері. Ал барлығын өтті керемет орындаған бұл Жарко Маркович болған еді. Баспен тамаша соққы бақтады Эричке. Және одан кейін Гоу гол соқты. Сонымен 2-3 есебімен Астана жеңімпаз атанды. Екінші орында тұрған командалардан Ақтөбеден 6 ұпай қалды, Қайраттан 7 ұпай қалды, ел чемпион.